Ол әже өмірінде кездескен барлық қиындықтардан белі қайыспай өтіп, тағдырдың дауылын еңсеріп жеңе білді. Балаларын өсіріп, елге белгілі азамат етіп тәрбиеледі. Жетімдікті де көрді. Халық жауының баласысың деп шетке қаққан жағдайларда да еңсесін түсірген жоқ. Осындай қиын жағдайлардан алып шыққан құдірет, алдағы күнге деген сенімі мен ата тегінен қанына сіңген қайсарлығы еді. Клара Махметқызы Жексенбинова, Қазақтың шырайлы мекені, Қарқаралының тумасы. Жастайынан Қарқаралы тауларының сұлу табиғатына жанарын салып, айна көлдеріне сыр айтып өсті. Қайыспас, қайсар мінезі Қарқаралының беткейге өрлей өскен қарағайларынан дарыған деуге болады. Балалық шағы алаңсыз басталған еді. Алайда 1937 жылдың дауылы бір отбасының шырқын бұзды. Менің әкем Қарқаралыда райком секретары болып тұрды. Сол кезде сен халық жауысың деп алып кетті. 37-де кетті, содан кейін көргеніміз жоқ әкемізді. Ал енді сол кезде шешем сонда судья болатын. Оны да орны да әлі қарлаққа жабамыз балаларымен дегесін. Әжем қашып кетті деп, сосын шешем кетті, қашып кетті. Біз қалдық әжеміздің соңында. Әжем ақырғы рет бізді 37 жылы октябрьде атпенен бүрішке арбаға күрке жасап тігіп, әуелі баяннан майғайын, майғайыннан Павлодарға алып келді. Міне содан бері мен осы Павлодарда. Павлодар қаласына келген соң мектепке қабылданды. Қазіргі 10-шы мектептің алғашқы қоңырауы 1938 жылы қағылып, Клара Жексенбинова алғаш қабылданған оқушылардың қатарында болды. Оқушы кезінде құрбылары болмады. Халық жауының қызы деп шет қақпайлады. Қасына ешкім жоламады. Мектеп дәлізінде ол жападан жалғыз жүріп, өз-өзін іштей қайраумен болды. Кейде жабыққан кезде апасына келіп жылап та алатын. Сонда әжесі: "Оған бола қамықпа, тек оқуыңды жақсы оқы. Кейін олар сенің қасыңнан шықпайтын болады" деп жұбатты. Асыл әженің бұл ақылы жас Клараға ғұмыр бойы қайрат берді. 10-шы мектепте 2 жыл оқыған соң әкесінің ағайындары Клараны Майқайың ауылына алып кетті. Оқуын сол жақта жалғастырды. Туысқан ағаларының үйінде қам көңіл тұрып жатқан уақытта қашып жүрген анасы Сталиннің "біреу үшін біреу күймесін" деген жарлығынан соң анасы елге оралып, өмірге қайта келгендей қуанды. Шешесі жан ұшырып балаларына қамқор болды. Алайда соғыс уақытындағы ауыр тұрмыс, жоқшылық ешкімді аяған жоқ. Әуелі кішкентай сіңілісі суық тиіп қайтыс болды. Сосын 17 жасында суретшілікке икемі бар талантты інісі дүниеден өтті. Екі бірдей баласының қазасын көтер алмаған ана жүрек талмасына ұшырады. Анасы ақыры осы аурумен 4-5 жыл ауырып жүріп қайтыс болды. Осылайша Клара апай бір шаңырақтың ізін жалғаушы жалғыз ұрпақ болды. Соғыс уақытында Клара Жексенбинова мектептегі оқудан да қол үзуіне тура келді. Анасымен бірге әртүрлі жұмыстарға түсті. Мойылды совхозының барлық ауыртпалығын көтерді. Осындай қиын күндерді бастан өткеріп жатқанда соғыста аяқталып, 5 кластық білімімен педагогикалық училищеге оқуға түседі. Заманның тарлығы мен тұрмыстың ауырлығына байланысты мектепте оқи алмағанымен ол әр қашан кітаппен дос болып, қатарластарынан әр қашан озып отырған. Мен кішкентай күнімнен осы кітаппен доспын. Сонда Мойылды да мектепте жоқ. Курорт Мойылды да, мектепте бар, бәрі де бар, библиотека да бар. Мен соның библиотекасынан кітап әкелім, орыс демеймін, қазақ демеймін, әкеліп соны әлгі жүргенде мына жеріме қысырып жүрем. Соны оқын, сол маған өте көп пайда тигізді. Өте көп пайда тигізді. Педагогикалық училищені 1950 жылы бітірген Клара Махметқызы педагогикалық қызметке бел шешіп кірісіп кетті. Алғашқы мұғалімдік қызметі Павлодар ауданы Ерік совхозындағы 7 жылдық мектептен басталды. Өз еркімен бастауыш сыныптарды сұрап алып, балаларға әліппе үйретуді бастап кетті. Ол уақыттағы мектептердің жағдайы тым ауыр еді. Оқу ғимаратының қабырғасы сабаннан болса, едені мүлдем жоқ еді.
балаларда оқу құралы түгілі жазу сызу үйренетін қағаз қалам да болмады. Клара мұғалім өзі шар құрып іздеп жүріп, оқушыларға әліппе әперетін, қалам мен қағаз беріп, күні-түні жазуға үйретті. Ерік совхозындағы мектеп оқушыларын бір жыл ішінде ата-аналарымен бірге сауаттандырып үлгерген жас ұстаз, Павлодар қаласындағы жаңадан ашылған нөмірі 9-шы қазақ мектебіне ауыстырылды. 4 мұғалім барып, жаңадан ашылған мектепті аяғынан тік тұрғызды. 3-4 жылдан кейін ол мектепті тұтастай орыс мектебіне ауыстырды. Осылайша, Клара Махметқызы орыс класстарына қазақ тілін үйретті. Бұл мектепте бірнеше жыл ұстаздық еткен соң 10-шы мектепке ұстаздық етуге ауысты. Ол мектепте бірнеше жыл қызмет еткен соң өз еркімен 1-ші орыс интернатына ауысады. Бұл әрекетінің себебі де бар еді. Өзімен бірге жұмыс істейтін жесір әйелді басшылық орыс мектебіне ауыстырмақ болады. Өзі жуас әрі 6 баласы ер жете қоймаған әйелдің орыс мектебінде жұмыс істей алмайтыны анық еді. Оған жаңа шыққан Клара Жексембинова орыс мектебіне ауысуға өтініш білдіреді. Осылайша, осыған дейін 25 жыл мұғалім болған ол орыс интернатына тәрбиеші болып орналасты. Ол жердегі тәртібі нашар әр жақтан жиналған балалармен жұмыс істеп, өзінің білікті педагог, тәлімгер екендігін тағы бір дәлелдеді. Клара Жексембинова 1954 жылы Москвадан оқу бітіріп келген офицер Құдайберген Шаймардановпен шаңырақ көтерді. 1955 жылы үлкен ұлдары Жасұлан өмірге келді. Жасұлан Шаймарданов бүгінде елімізге белгілі азамат, белді ғалым, білікті басшы. Бірнеше жоғары оқу орындарында ректорлық қызмет етіп, ол университеттердің жұмысының алға басуына үлкен үлес қосты. Қазіргі уақытта Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінің ректоры. Екінші ұлы Қуантай Шаймарданов тарих, филология саласы бойынша білім алып, елге қызмет етуде. Қызы Гүлнар Құдайберген қызы әкесінің ізін жалғастырып, полицияда қызмет етті. Ұзақ жылдар бойы кәмілетке толмағандар ісі бойынша инспектор болды. Қазіргі уақытта көп балалы ана. Клара әже 3 баласынан 11 немере сүйген. 1986 жылы зейнеткерлікке шыққан әженің бүгінгі ермегі балалардан бөлек жинаған кітаптары. Жастайынан серік еткен қазынасын әлі күнге дейін мәпелеп күтіп, қайталап оқудан жалықпайды. Әженің кітапханасынан кеңес дәуірінде жазылған орыс, қазақ классикасымен қатар бүгінгі таңда жарық көріп жатқан кітаптарды тарихи зерттеу еңбектерін кездестіруге болады. Клара әженің шәкірттері қазір елімізге еңбегі сіңген ұстаздар. Бүгінде әже болған ұстаздарының қасында жиі болып, өткенді бір уақыт еске алып отырады. Клара Махметқызы менің алғашқы ұстазым. Мен 1959 жылы бірінші сыныпқа Абай мектебіне барғанда бізді қарсы алып 42 әріпті үйреткен алғашқы ұстазым. Бұл кісі мені ылғи да өзіне өте жақын ұстады. Сабақты жақсы оқыдым, сондықтан осы кісінің жолын қуып, менде ұстаздық мамандықты таңдап, Абай мектебін бітіргеннен кейін осы Павлодар қаласындағы мемлекеттік педагогикалық институтты бітіріп, 40 жылға жақын ұстаздық еттім. Енді біз мектеп бітіргенімізге 59-шы жылы мектепке бардық, 69-шы жылы бітірдік. 2019 жылы 50 жыл толды. Осы уақытқа шейін ұстазымызбен қарым қатынастамыз, ылғи да халын біліп тұрамыз, қонаққа келіп тұрамыз. Клара Махметқызының қолы қалт еткендегі ермегі ісмерлік. Өзі қолымен тіккен көрпелері қазіргі уақытта көптеген үйдің төрінен табуға болады. 90-ға келсе де қолынан ине жібі түскен емес. Әуезді әнді шырқап отырып, іс тігу күнделікті әдетіне айналған. Айнадағы шыршықсың жүрекет айдығыз. Жүрекқана қосатты Sıla
Salsan ey bozula devlusa ha.